Режиссер сияқты телевизия саласын таспагерсіз де көзге елестету мүмкін емес. Теледидардағы барлық көрініс осы мамандардың қолымен жасалады. Демек, қазақ телевизиясының 60 жылдық тарихында таспагердің алатын орны үлкен. Төзіммен талантты, білекпен біліктілікті талап ететін мамандықтың нағыз шеберлері біздің арнамызда аз емес. Өздері түсірген таспада бейнелері табылмай жатса да, олардың есімдері мен еңбектері телеарна тарихында сақталады. Кадр сыртындағы таспагерлер туралы тілшіміз Азамат Бейбітұлы кеңірек баяндайды. Қазақстан ұлттық телеарнасының мұражайында дәл мынадай көне камералар, ескі құрылғылар, заттар. Дұрыс емес, қайтадан. Тілші сөзден сүрінсе де таспагер кадрдан таймауы тиіс, өйткені қайталап түсіруге келмейтін кездер болады. Міне сондай сын сәттерде таспагердің шеберлігі көрінеді. Ал қазақ тележурналистикасы құрылғалы талай талантты таспагерлердің толқыны қалыптасты. Міне сол еңбек ерлерінің бірлігін шолып өтейік. Телеарнаның тарихы таспагердің қолымен жазылады. Себебі эфирдің негізгі күші солар. Бірақ өздері кадрдың сыртында болса да тап сол кадрдың корольдері. Мәселен, ұлттық арнада ұзақ еңбек еткен бейне операторлардың бірі Бекет аға. Ол 40 жылдан артық уақыт камераны сергеткен. Онда мынандай камералар жоқ қазіргідей. Бәрі үлкен анау магнитофонға жасады. Ешқандай не жоқ. Сосын оны отырып алып монтаждайды. Он шаруасы көп. Сол салада мен 30 жыл жұмыс істедім. 97-ге дейін. Сосын 97-ші жылы Елбасы ұшаққа келетін болғасын, мен ұшаққа шақырды. ТРК-ға, телерадио комплексқа. Осында келіп, осында. Пенсияға шыққанша осы 12 жылдан артық осында жұмыс істедім. Ардагердің өзі зейнетте болса да, зейін ұлттық арнада, эфирде үзбей көреді. Жас әріптестерінің жұмысына да оң бағасын береді. Жалпы таспагер әуелі шығармашылық мамандығы. Ал сол шығармашылықтың шебері болу үшін не істеу керек? Оператор болғасын жалғыз оператор емес. Ол режиссер де болу керек. Ол монтажер де болу керек. Ол редактор де болу керек. Рас, бір таспагердің бойында талай мамандық үйлесуі тиіс. Мұндай шеберлік Мереке Абдрахмановта да бар. Ол ұлттық арнаға 89 жылы келіп, 23 жыл еңбек еткен. Бас бейне оператор қызметін 10 жыл абыроймен атқарды. Талай жасты тәрбиелеп, таспагерліктің қыр-сырын үйретті. Ең бірінші енді біздің мамандықта свет жағын білу керек. Жаңағы суретші сияқты, сурет қарап тұрады да, суретін салады ғой. Образ ойында ұстап тұрады, сосын қағазға ма, матаға ма суретін салады. Біздің де жұмысы сол суретші сияқты. Біз оны қарап тұрамыз да, жаңағы жарықты қоямыз. Жарықты қойып, жарықпен жаңағыны көретімізді шығарамыз. Камера сиқыршының құралы, яғни талантты таспагер тақыр жерден таңдай қақтырар туын жасай алады. Ондай керемет кадрларды объективке олжалаған операторлар арнамыздың тарихында аз емес. Таспагерлердің мектебіне қара шаңырағын айналған біздің арна әлде талай толқынды тәрбиелеп келеді. Мынау камера шамамен салмағы 12 келі, оның тіреуі штатив 9 келге жуықтайды. Бағамдасаңыз, таспагер күнделікті 20 келден артық салмақты көтеріп жүреді. Бірақ олардың қолдарындағы құрылғылардың емес, иықтарына артылған жауапкершіліктің жүгі әлде қайда зілдей. Себебі эфир кірпіштей кадрлерден қаланады. Ал осы материалды дайындаған мен Азамат Бейбітұлы және мені дәл қазір камераға түсіріп тұрған таспагер Самир Убайдаев. Қазақстан ұлттық арнасы.